Соңғы жылдары Павлодар облысының фермерлері құрғақшылықтың құрсауында қалды. Биылғы қуаңшылықтың беті тіптен жаман. Мамырдан бері аспаннан тамшы тамбат. Ал жаз шыққалы күн күйіп тұр. Ертіс өзенінде арнасынан аспай шабындықтарға су жетпей қалды. Қыстан шықпай қаламыз ба деп қауіптенген шаруалар малдарын сатып жатыр. Ал жергілікті билік мал азығын әзірлеу бойынша қандай да бір бағдарлама жасауға асығар емес. Аймақтағы мал баққан ағайынның мұң зарын тілшіміз Есенбек Санатұлы тыңдап келді. Бұқтырылған ет шығаратын Павлодар облысының Май ауданындағы ең ірі шаруашылық төрт түліктің үш түрін өсіріп отыр. Осыдан 10 шақты жыл бұрын Ресейдің Алтай өлкесінен әкелген 500 ешкі қазір 7-8 мың басқа жеткен. Алайда қайтадан мал басын азайтуға тура келіп отыр. Өйткені қырда шөп жоқ. Құрғақшылықтан күллі малды қырып аламыз ба деп қауіптенеді. Дәл қазір біз малдың санын азайтып жатырмыз. Өйткені жайылым да жоқ, шөп те жоқ, тоғай биыл су шыққан жоқ, мүлдем шыққан жоқ біздің ауданымызда. Енді көп ауыл шаруашылықтағы жүрген азаматтар, шаруа қожалықтар енді осындай қиындық көріп жатыр. Біз міне бір жуырда 600 бастай ешкі төлім сатып жатырмыз. Айтуға да ұят. Керекулік фермерлер өңір билігіне өкпелі. Өйткені былтырдан бері шөп шабуға арзандатылған жанар жағармай беру мәселесін көтергендермен жауап жоқ. Аймақта мал азығын дайындау бойынша қандай да бір бағдарлама қарастырылмаған. Биыл жағдай тіптен қиындайын деп тұр. Ертіс өзені небәрі 34%-ға ғана жайылған. Жығылғанға жұдырық болып, күнде күйіп тұр. Аспаннан тамшы тамбай дала қаңсып қалды. Павлодарлық шаруалардың жанайқайы парламентке жеткен. Сәуірдің соңы, мамырдың басында таситын өзен суы шабындықтарға жайыла алмады. Соның кесірінен тек қана Павлодар облысының өзен бойындағы 7-1-дей ауданның халқы төрттілік баққан шаруалары жем шөпсіз қалуы мүмкін. Ол-олма. Бұл 370 мың гектарға жуық еліміздегі ең үлкен жайылым Ертіс бойындағы тоғайлы сулы алқаптың экологиялық жүйесіне, саяз суда уылдырық шашатын балықтардың популяциясына орасан зиян тигізіп отыр. Маусым шыққалы Павлодарды аптап ыстық қуырып тұр. Ауа температурасы плюс 40-тан асып кеткен күндер бар. Жаңбыр жаумай жер күйіп кетті. Кеше Павлодар облысының бас имамы бастап, әкімдігі қостап тасаттық берген. Әйтсе де әзірге тамған тамшы жоқ. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алтышбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысы.